Оңтүстіктегі өндіріс орындары Еуразиялық экономикалық одақ аясында кәсіпкерлікті нығайтамыз деген сенімде. Сайрам ауданындағы сүт шығаратын зауыт өткен жылы Ресейден арнайы қондырғы алған. Соның арқасында кәсіпорынның өнім көлемі артты. Зауыт қазірдің өзінде Шымкент қаласымен бірнеше көрші облыстарда сүт өнімдерімен қамтып отыр. Ресейлік әріптестермен қоян-қолтық жұмыс істеп жатқан серіктестік басшылары болашақта балмұздақ өндіруді де қолға алмақ. Мамыржан Анар бірнеше жылдан бері кәсіпорындағы сүт құю бөлімінде оператор болып еңбек етеді. Бұрын бірқатар жұмыстарды қолмен атқаратынбыз. Жаңа аппарат барлығын өз істейді. Біз тек компьютермен басқарып отырамыз, дейді ол. Упаковканы мына жерге саламын. Несімен линиямен аймақ келеді. Упаковканы өз оңай шығып атыр. Қолда істеп, бәрін қолда күлейлеп, қолда упаковка қып, қолда құйып, біраз қиын болатын еді. Енді қазір мына апаға технологияны несімен біраз жеңілдеп қалды. Зауытта сүт жабық тәсілмен өңделеді. Жоғары температурада қайнатылып, оның құрамындағы минералдар бөлініп алынады. Негізінен сүт, айран және қаймақ сияқты тұрақты сұранысқа ие тауарлар шығарылады. Мұнда жалпы 30-ға жуық сүт өнімдері өндіріліп жатыр. Оны өңдейтін үздік технология ресейдікі. Сүтті ірітпейді, өнім сапасы да жоғарылады, дейді мамандар. Производительность машины рассчитана на 3200 упаковок в час. Мына аппарат дайын сүт өнімдерін сағатына 3200 дана қорапқа құйып, өз жасап шығарады. Кәсіпорындағы жаңа қондырғылармен сағатына 10 тоннаға дейін өнім шығаруға болады. Зауыт әр ауысымда 70-80 тоннаға дейін сүт өнімдерін өндіруге қауқарлы, сұранысқа байланысты. Серіктестік басшылығы Еуразиялық экономикалық одақ көрші елдің іскер азаматтарымен бірлесіп жұмыс жасауға жол ашты, дейді. Кәсіпорын қазірдің өзінде ресейлік әріптестермен тығыз байланыс орнатқан. Олар дайын өнім құйылатын әдісті Ресейдің Санкт-Петербург қаласынан алдырады. Еуразиялық экономикалық одақ орта және шағын бизнес кәсіпкерлеріне үлкен мүмкіндік береді. Біз өзімізге мысал ретінде ескі цехта күніне 8 тонна сүт өндіретін едік ескі құрылғылармен. Осы одақ құрылғаны бері біз жаңа оборудование алдық. Ол арқылы күніне орта шамамен 30-40 тонна сүт өндіретін боламыз. Қуаттылығымыз 3-4 есе көбейді. Кәсіпорынға қажетті шикізат жеке азаматтар мен шаруалардан сатып алынады. Жақында көрші аудан малшыларымен де келісім жасалған. 80 жылға жуық тарихы бар зауыт болашақта балмұздақ өнімдерін шығаруды да қолға алмақшы. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Махамбек Мұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан.